Aksay қаласында Aksay жаңғырту мекемесі 2014 жылдан бері жедел сатыларды орнату, көп қабатты тұрғын үйлердің шатырын жөндеумен айналысады. Кеше ғана қаламыздың 10-шы шағын ауданындағы 2-ші, 5-ші үйлерге орнатылған жедел сатылар іске қосылды. Осы жылы 10-ы орнатылса, 16 жедел саты мен 4 үйдің төбесін алмастыруға жобалық сметалық құжаттар дайындалып жатыр. Одан бөлек тұрғындардың сатыларды орнатуға 30-дан астам өтініштері тұр. Бұл дегеніміз сұраныстың да жоғары екендігін көрсетеді. Бүгін мына Ақсай қаласында жаңа тұрғындардың тағы да бір қуанышы болып жатыр. Мына биылғы жылы 10 жедел сатыны қосып жатырмыз. Қазіргі уақытта мына 12 бірінші подъезде лифті қостық. Енді жалпы Ақсай қаласы бойынша 2014-тен осы бүгінгі 2023-ті алғанда 78 жедел саты қосылды. Енді халықтар өте риза болып жатыр. Бүгін күні 10 жедел саты қосып жатырмыз. Қазір 10-шы шағын ауданда 3 жедел саты, 5-ші шағын ауданда қазір 5 жедел саты, және де 4-ші шағын ауданда 2 жедел саты. Сонымен 10 жедел сатыны қосамыз. Енді халықтардың бәрі өте риза. Енді айлық төлемдері 5150, ол дейтін жаңағы 630 килограммдық лифті, ал жаңағы 5-ші ықшамаудандағы ол 300 килограммдық, оның сомасы 6363 теңгеге шықты айлық төлейтін тұрғындардың төлемі. Сонымен бірге жаңағы 10 жедел сатыға жергілікті бюджеттен несиелік бағытта 156 миллион 527 604 000 ақша бөлінді. Оның бәрі жаңағы толықтай игеріліп, қазіргі таңда осы бүгінгі күні жедел сатылардың толықтай қосылды. Орнатылған 10 жедел сатыға жергілікті бюджеттен несие түрінде 156 миллион 527 604 теңге қаражат бөлінген. Тұрғындарға ай сайын телефондағы қосымшалар арқылы төлем жасауға мүмкіндік бар. Жиналғандар көп жылдардан бері жоғары қабаттарға көтерілу қиындық туғызғандықтарын айтып, бүгінгі қуаныштарымен бөлісті. Бұл үйге көшіп келгенімізге біздер 3 жыл болып қалды осы биыл. Біз келгелі бұл үйде лифт мүлдем жасамады. Біздер өзіміз қазір 6-шы этажда тұрамыз. Балдармен кеуде көтерілгені өте қиын болды. Осы біздің жаңа подъездіміздің қараушысы Мұрат ағайға өте рахмет. Сол кісінің қолдауымен жаңа осы да тұратын тұрғындардан қол жинап, жаңа қол қойдырып, жаңағы Ақсай жаңғыртуға барып, осылай лифт қою керек бізге деп кісілерді жинап, ақыр соңында міне енді қазір бізге лифт қойылды. Өте қуаныштымыз. Жаңағы лифт қойылғанына, бұл бізге жаңа 9 этажды үйге лифт өте керек деп ойлаймын. Өткені көп деген отбасылар тұрады бұл үйде, жаңа балалармен үлкен ата әжелеріміз бар деген сияқты көтерілетін. Біз қуаныштымыз осындай біздің жаңа подъездімізге лифт келіп жатқанына. Өте қуаныштымыз. Қазір енді қуанғаннан толқып не айтарымыз білмей тұрмын. Өте қуаныштымыз. Рахмет. Жедел сатыларды орнату және күтіп ұстау жұмыстарын Әлібе лифт жауапкершілігі шектеулі серіктестік атқарады. Жедел сатылар Беларусия мемлекетінен алынған. Жайылым жерлердің тапшылығы бұл еліміздің барлық аймағына тән құбылыс. Кезінде қолында болғанда қонышынан басып, жайылым жерлерді алып қалған пысықайлар аз емес. Оның зиянын айналып келгенде қарапайым халық көреді. Қызылтал іргесіндегі мал жаятын жерге бір адам иелік етіп, тұрғындар мал жаятын жер таппай жүр. Ал қалаға кіріп кетсе, төрт үлгісі айыппұл арқалайды. Мынандай көмек беріп отыр мемлекеттің қарауында. Ауылдың халқының жағдайы түзелсін, мінекей кредит алсын, мынандай 2-5%-пен мал алсын дейді. Енді қараңыз, мал алмақ түгіл, мал алған кісіге айналада жайылыс болмай тұр ғой. Бұл арада қала әкімі, аудан әкімі деген сөз жоқ. Бұл арада елдің тақырыбы қазір қозғалып жатқанда, айналып келіп тұрған тақырып деген біздің айналада жайылыстың жоқтығынан. Сізге де бұл тиесілі. Бізге 3 шақырып айналды босатып беріңіз айналаны. Біз мал жаямыз. Ешкімден мазасын алмаймыз. Көше мен сиыр жоқ менде. Мен қалық үшін алдымын дейтін ғой сізге. Мен осындай шырылдап жүрген адам үшін еліміз ғой біз. Еліміз. Бұл меніңше бір жасанды зат сияқты болады да тұрады.
Мал жаятын жер тапшы болғасын шағын ауданда халықтың төрт түлігі Ақсай қаласында жүреді. Қараусыз малдың иесін қала әкімі аппаратындағы мамандар анықтап, арнайы орынға апарып уақытша қамап қояды. Тұрғындар айыппұлын төлеп малдарын қайта алып шығады. Жиналған көпшілік осының барлығы жайылым жердің жоқтығынан туындап отыр дейді. Біздер Ақсай қаласы Қызылтал ауылының тұрғындарымыз. Біздер жиналған мәселеміз жер жөнінде. Біздерге ешқандай мал ұстауға ешқандай не жоқ, жер жоқ. Бізге жерімізді шешіп берсін. Сосын екіншіден біздерде жаңа мына жерде свалка. Свалкаға бүткіл малымызды қамап отыр. Ол свалканың ішіне таңертеңнен кешке дейін қамайды, сол жер жоқ себебінен. Біздерге халықтың атынан біздерге сұрап тұрған маған біздерге жер бөліп берсін. Малымыз бізім қанша штраф жеп жатырмыз біздер. Күніне жаңа жинаға малды алып кетеді, қамап тастайды әкем аппаратынан. Біздер күніне 10 мың теңгеден, 5 мың теңгеден зардап шегіп отырмыз. Мысалы мен өзім жұмыссызбын, жолдасым жұмыста, мен мал ұстап отырған адам үйде. Ешқандай мүмкіндік жоқ, мал шығарайық десек, тек шықса болды, малды ұстап алып жаңағыдай қамап тастайды. Енді свалкаға қамайды, свалка деген ешқандай свалкада возможность жоқ. Бізде свалкаға қамаған себебінен оған да ақша төлеуіміз керек. Мен ол ақшаны мен қайдан алам? Егер өзімнің басымда малым бар, мал ұстай алмай отырмыз. Сол себептен бізге тек халықтың атынан сөйлеп тұрған маған жер бөліп берсін біздерге. Халыққа жер бөліп берсін. Тұрғындармен кездесуге қала әкімінің міндетін атқарушы жер қатынастары бөлімінің басшысы аудандық мәслихат депутаттары келді. Сот пен шешеді тек қана. Сонда біз сот процесін жаңағы осындай тәртібін жүргізіп жатырмыз. Енді мен айтайын дегенім жаңа жер жоқ қой деп отыр ғой. Енді қазір тағы айтсам мысалы енді осы кісінің жаңағыдай қуат дөкені жерін қайтару жөнінде жаңа тиіс шаралар жүргізіліп жатыр да. Енді бұдан басқа да әрі қарай кішкене қастарында жерлер бар. Мен алдында бастап айтып едім кішкене. Тағы да енді сол жерге жаюға болады ғой. Жаңа отгонный деген бар да. Далаға алып кетеді немесе сауын сиырға жаятын жер. Сол жерде сіздерде малшы болса жаңағыдай бағатын. Соны көрсетіп, картамен қай жерге шығаруға болатынын соны айтып. Қызылталдық ағайынның жайылым жер туралы айтып жүргеніне аз уақыт болмады. Мәселенің қалай, қашан шешілері белгісіз. Тұрғындар бұл мәселені аяқсыз қалдырмаймыз деп отыр. Сіздерде келіңіздер, біз жан жақтан алып беріп, ауыл шаруашылық министрі бар ғой, да? Осының құзыры жүретін болар, премьер-министрдің, президент аппаратының несі жүретін болар, сол арада ойымызды айтып, Қазақстан бойынша таратайық, бүгін жер таратып атаға солай. Өткенде мына ана юрист өзі білетін боласыздар, Оралда ана неде жүр, соған мен жаздым. Кім қазір мына Алматының тауымен алысып отырған жігіт депутат парламентте отыр. Базарбек. Базарбек дейтін айтты, Қызылорданың тұсына дейін келдік біз программамызды. Ертең сіздерге де жетеміз дейді. Ол келсе, ол Дәукенді, Насипуланы, Жанмұрат ағайды демейді, ол тіптіге сізге келеді. Тіптіге сізге, өйткені оған президент сонда бұйрық беріп тұр. Тіптіге. Енді мен көзім ашық, ананың айтқан сөзін түсініппін, сізге де түсініп бірталай жүрмін. Анда санда бір Алтайға айтамын, Алтай айналайын ұмытылып қалған жоқ па, біздің жерімізді сүйдеп жүрмін ғой да. Мына Бекболат сізге де шықтым да. Экоұрпақ қоғамдық бірлестігі осыдан бір жыл бұрын ресми түрде тіркеліп өз жұмысын бастаған. Құрамында аудан аумағындағы мекемелерде жұмыс істейтін эколог мамандар бар. Қоғамдық бірлестік жұмысына ерікті ретінде қосылып, аудан аумағында өтетін түрлі акцияларға белсенді қатысады. Макулатураны тапсырды, балмұздақ акциясы қаламыздағы Наурыз саябағында өтті. Макулатура қағаз өндірісінің пайдаланылған өнімі, яғни жаңа өнім алу үшін қайта өңдеуге болады. Өткізу мақсатымыз осы қоршаған ортаны қорғау, балаларға көрсету, арттағы ұрпақтарымызға енді осылай ары қарай сақтап, бір-бірімізге қалған ұрпақтарымызға таза етіп, ары қарай беруімізге осы біз себепші болайық деп осы шараны ұйымдастырып жатқан жайымыз бар. Енді деген бұл осыдан осы шарадан түскен қағаздан бәрін ИП Мажитов деген осы қаламыздың кәсіпкері Ақсай туалетный бумага. Бұл күні тұрғындар кітаптар, пайдаланылған қағаз картондар, газет журналдарды әкеліп табыстады. Жиналған көпшілікке аудандық демалу орталығының өнерпаздары әсем әндерін жолдаса, акцияға қатысқан жандарға ұйымдастырушылар балмұздақтар табыс етті. Қала тұрғындары бұндай шараның көптен болмағандығын айтып, жастардың бастамаларына сәттілік тіледі. Телефоннан көрдім. Телефоннан. Сосын внучкалерім тағы да бар ғой. Біреу Оралға кетіп қалды.
Вот самый старший здесь. Бүгүн не алып келдиңиз тапшырууга? В основном старые газеттер. Мектепте айтты, э? Иши баягы Совет Союзунун китептери бар даже. Мен хотел библиотеку сдать. Они не берут. Ну не положен дейт. Айта кетейік, акция барысында жиналған барлық қағаз өнімдері қаламызда орналасқан Мәжитов жеке кәсіпкерлігіне табысталмақ. Жеке кәсіпкер дәретхана қағазын шығарумен айналысады. Экорпа қоғамдық бірлестігі осы бағыттағы жұмыстарын алдағы күндерде жалғастыра бермек.